Бұл Ош-Науқат Разақов жолының ең негізгі тілкесі. Мұнда барыңыздарға белгілі оғымдой Апшырсай көпірі сай қашқан. Ошол авариялық алды тұрған көпірені кеше-кечінде қату селден ұлам жуып еткен. Үшірді көпірені қалуына келтіру үштері жүріп жетат. Бұл жердегі жол теле үшқанасының малыматын алайық. Жақынқы 2-3 сағатта көпірі ашылып, толығы менен пайдалануға беріліп, оғыр жүк ташушы ұналарды ағыты баштайды. Әлем аға шейін ұналар ұшыл Алашан айылынан Найман сұсақтағышына қарап бұрылып кеткен жол ақылы қатты ұшат. Егер де кем Ош Баткен бағытында қаттамға шыға тұрған болса, ұшыл альтернативті жолменен қаттап тұрса болады. 2-3 сағаттан кейін көпірі бітсе, жеңіл ұналардағы, жүк ташушы ұналардағы қайырлы негізгі жолменен жүре берсе болады. Бұл жерге мусор толған, ошоны тазалап, бұл жақтағыны ашқанбыз. Бұл жақтағы көпірін қайрадан бұны азыр қалыбына келтіре отырамыз. Бүгін күнде азыр 1-2 сағат, 3 сағат бүгінде кеш-кешен ұшыл ашамыз. Бүгін күнде Минтранстың 37-нің қызметкерлері ұшыл жерде түніменен қызметте болышқан. Ұшыл жерде ашып, екі тарапты жол қаттамдарын өткөзүшкө ошол жерде оң күч жүздү жумшатып атабыз.